Армыстар аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Айсаева, Сурда Аудармада Айгүл Жұмашқызы. Күзегет, күзекпеген, жүзегет. Аймақта күзек егу жұмыстары аяқталуға жақын. Жалпы жоспар 106 000 гектар. Кербұлақ ауданындағы Сарбастау ауылында 640 орындық мектеп жаңаланып, су жаңа спорт алаңы ашылды. Ауыл тұрғындары қуанышына көшпелі брифингке барған бақ өкілдері куә болды. Ғалымның аты өлмейді. Бүгін Талдықорғанда белгілі ғалым, профессор, мемлекет және қоғам қайраткері Жомарт Жапаровқа ескерткіш тақта қойылды. Жаман айтпай жақсы жоқ. Коронавирус әлі де қылаң беріп тұр. Бүгін түсте ел бойынша індет құрығына іліккендердің жалпы саны 108984-ке жетті. Әр облыста бой көрсетіп жатыр. Алдыңғыларында 11-12-ден, жоқ дегендерінде 1-2-ден. Аймақтар сақтық шаралары күшейте түскен. Алматы облысы әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев та облыстық штаб отырысын өткізді. Адам оянған кезде соны есіне бірінші коронавирус түсу керек. Что кеткен жоқ. Психология должна быть у людей. Самосохранение, инстинкт самосохранения должен работать. И люди должны там отпустить чуть ли тұрасап, ассаламу алейкум деудің алдына алдымен маска кию керек. Ләззат Тұрлашев жалпақ тілмен түсіндірді. Мәйпез деп отыратын кез емес. Аудан қала әкімдіктері, басқарма департаменттер жауапты тұлғаларын бір тұқыртып алды. Індет бәсеңсігенге бақылау қадағалауды да бәсеңдетіп жіберген. Болмайды деді. Шығыс Қазақстан, солтүстік Қазақстан, Маңғыстау облыстарында жағдай ушығып барады. COVID-19 үшін шекара жоқ екендігін ескертті. Расслабляться етуге болмайды. Айтып отырмын еще раз. Коронавирус Алматы облысынан айланып кеткен жоқ. Қазір мына брек сутка ноль болдық екен деп мәз болып жүрмеңдер. Масочный режим обязательно сақталу керек. Дистанция сақталу керек. Жаңағыдай послабление енді беріп жатырмыз ғой. Дегенмен де послаблениенің де өзінің шектеуі бар ғой. Алматы облысында ахуал тұрақты. Бүгінге жалпы ауырғандар саны 5000-ға жуықтаған. 217-сі мамандар бақылауында, 116-сы стационарда, 5-еуі жансақтау бөлімінде, 1-еуі жасанды тыныс алу аппаратында жатыр. Ләззат Тұрлашев дәрігерлер қауіпсіздігін баса тапсырды. О бастағыда емес, мамандар жақсы жаманды біліп қалды, әрі тәжірибе бар. Жеке қорғаныш құралдары да жеткілікті. 3 айлық қоры қамдалған. Қызыл аймақта сақтық шаралары жасалған. Дәрігерлер енді жұқтырса, тек өз жауапсыздығынан деді штаб төрағасы. Ел қауіпсіздігінде күшейтуді талап етті. Қазір бізде енді мониторинг группа республиканың данные бойынша жаман жұмыс істеп жатқан жоқ. Сол мониторинг группаларын жұмысын тоқтатпау керек. Мүмкін сол мониторинг группаның арқасында бізде жаңа республика бойынша ең көп жаңағы тексеру бар, ең көп штраф бар. Салынған. Соған мүмкін осының эффекті шығар бізде пока жаңағы КВ-дің аз болып жатқаны. Аймақта 8 лаборатория бар. Тәулігіне 4000 талдама жасай алады. Әйтсе де аудан қалаларда ПЦР тесттен өтушілер аз. Ләззат Тұрлашев ауруды анықтау деңгейі төмендігін сынады. Тұмауға қарсы вакцинация үрдісінен де ақпар алды. 300000 доза алынған. Әлжуаз әлеумет егіліп жатыр. Тоғытері Алматы облысы екінші толқынға дайын. Инфекциялық төсек саны 5300-ге жуықтаған. Жасанды тыныс алу аппараттары 500-ден асуы тиіс. Дәрі-дәрмек жеткілікті. Ендігісі халықтың өз қолында деді штаб төрағасы. Сақтанғанды сақтайды. Дауылды жерлерде бәріне айтып отырыңдар. Жаңа болсан сымасын. Бұл жаман індет. Кім ауырып шыққандар біледі ғой қандай кеселі бар екен. Ол жасқа қарамайды. Бірақ күнде жоқ болады. Таралуы өте тез. Е боламай қаламыз. Өткенде көріндір ол қаптап кеткен кезде. Больницаларымыз жетпей қалды. Сондықтан сақтансаң сақтайды дейді. Сақтаныңдар. Елді сақтаныңдар. Гүлжанат Бақылжанова, Жасұлан Шымкенше, Жетісу телеарнасы. Өңірде күзгі егіс жұмыстары аяқталып қалды. Жоспарла 106 000 гектардың 90 000-ы себіліпті. Нақты айтсақ, күзгі дақылдар егісінің 86 000-ына бидай, 4 000-ына арпа егілген. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының мәліметінше, алдағы аптада күзгі егіс жұмыстары толық аяқталуы тиіс.
шаруаларға көмек ретінде дизель отынның бағасы нарықтағы құнынан арзандатылып сатылуда. Өңірге бөлінген 4394 000 тонна 1 литрі 168 теңгеден. Сондай-ақ шаруалардың келер жылға дайындығы да жақсы. Сүдігер жырту бойынша белгіленген 198 360 гектардың 101 000 дайын. Құнарландыру бойынша жұмыстар жалғасып жатыр, дейді сала маманы. Жоспар бойынша межелі аумақты шаруалар тәмамдайды деген сенімде. Күзгі дала жұмыстары өте жақсы қарқынды жүріп жатқанда Іле ауданында жоспарының өзің 5800 гектарын толыққанда орындалып бітті. Сол сияқты мына біздің үлкен ірі аудандардың біреуі мына Кербұлақ ауданы 26085 гектарын толыққанда бітірді. Көксу ауданы 2789 гектарды бітірді. Райымбек, Кеген сияқты аудандар өзінің жоспарлаған күздік жұмыстарын аяқталды. Қос қуаныш. Кербұлақ ауданы Сарбастау ауылында екі нысан қолданысқа берілді. Бірі 640 орынға шақталған ескі мектеп. Күрделі жөндеуден өтті. Екіншісі су жаңа спорт алаңы. Мұндай тамаша тартуға ұстаздар мен оқушылар, доп қуған жеткіншектер риза. Жалпы әлеуметтік нысандар аудан әкімі Махаббат Бигелдиевтің қатысуымен салтанатты түрде ашылды. Жаңарған мектеп. Сарбастау елді мекендегі жалғыз мектеп күрделі жөндеуден кейін қолданысқа берілді. Орта білім беру ошағы араға 41 жыл салып қайта жаңартылған. Қазір жаңа нысанның көрінісі қала мектептерінен еш айырмасы жоқ. Сондықтан мұндай білім беру ордасы ауыл тұрғындар үшін ұмытылмас сәтке айналары сөзсіз. Жаңа ғимарат заманауи құрал жабдықтармен қамтылған, материалдық техникалық базасы толтырылған, оқушыларға сапалы білім алуға бар жағдай жасалған, кабинеттері кең, жарық әрі жылы. Бүгінгі күнде бізде 153 оқушы оқиды, бірінші мен 11-ші сыныптар арасында контингент саны бізде бүгінгі күнге 190, мектеп алды даярлық тобы бар, бір топ жаңағы шағын орталығымыз бар. Садик, балабақша дейді ғой, мектептің ішінен ашылған. Енді бұйырса, Сарбастау орта мектебі, мектепке дейін шағын орталығымен боламыз. Жаңа нысанның күрделі жөндеу жұмыстары жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында атқарылған. Оған мемлекеттік бюджеттен 470 000 теңгеге жуық қаржы жұмсалды. Құрылыс жұмыстары 4 айда аяқталып, мектеп әкімшілігін көп күттірмей қолданысқа берілді. Бұл күні сондай-ақ спорттық ойын алаңында халық игілігіне берілді. Жаңа әмбебап нысан аумағы 600 шаршы метрден асады. Бұл елді мекенде бұрын соңды сауықтыру орны болмаған. Доп қуған жеткіншектер қара жердің шаңын шығаратын. Енді заманауи ойын алаңы сарыбастаулықтардың салауатты өмір салтын қалыптастырып, бос уақытын тиімді ұйымдастыруына сеп болмақ. Өте қуаныштымын осындай спорттық ойын алаңы ашылып жатқанына. Мен осы уақытқа дейін өзіміз деген қара жерде ойнап жүрген балалар болатынбыз, ауылдың баласы болғандықтан. Ендігі мынандай алаңда жетістіктерге жетеміз деп ойлаймыз. Елдана Серпайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Қазан рухани келісім күні атаулы күнге орай облыс орталығында діни бірлестік жетекшілері бас қосты. Жыл сайынғы дәстүрлі шара облыс әкімінің орынбасары Рүстем Әлидің қатысуымен өтті. Дінаралық татулық, ұлтаралық келісімді сақтап жүрген дін өкілдерін өңір әкімінің атынан құттықтады. Ел аумағында 18 конфессия өкілдері бар. Олар Қазақстандағы конфессияаралық келісімнің жоғары үлгісін көрсетіп келеді, дейді әкім орынбасары. Сондай-ақ жиында сөз алған өзге де діни бірлестік өкілдері мен шетелден келген миссионерлер де діни ахуал мен тұрақтылыққа жоғары баға берді. Сонымен қатар Рүстем Әли ғибадатханаларға келушілердің сақтығы үшін дәріс, уағыздарды онлайн өткізу шараларын ұйымдастыруды сұрады. Көрші мемлекеттердегі жағдайды ескере отырып, дін ұстанушылар арасында үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу керектігін айтты. Жиын барысында жоғары рухани қызмет, рухани ұстаз, сауапты іс номинациялары бойынша бірқатар азамат пен дін қызметкері марапатталды. Рухани келісім күні бұл республикаға өзі тарихымен айқындалып келе жатқан күннің бірі. Бұл тұрақтылықтың негізі. Енді Қазақстан өзінің тәуелсіздігін алғаннан бері бірінші кезекте мына этносаралық тұрақтылық пен конфессияаралық келісімге басым бейімділік берген. Соның бәрі мына бүгінгі негізгі жұмысымыздың бағыты есебінде қаралады. Біз бір сөзбен айтқанда мына діннің қоғамдағы рөлін айқындауымыз керек. Діннің асыл құндылықтардың, діннің жаңағы Қазақстанда өзінің тарихи қалыптасқан түр сипатын көрсетуіміз керек.
Елесінен өшпейтін есім. Бүгін белгілі ғалым, профессор, мемлекет және қоғам қайраткері Жомарт Жапаровқа Талдықорғанда ескерткіш тақта қойылды. Естелік өзі тұрып қызмет еткен тұрғын үйдің қасбетіне орнатылды. Ашылуына арда азаматтың көзін көрген әріптес Досжаран мен артында қалған ұрпағы қатысты. Естелік тақтаның дәл осы тұрғын үйге қойылуы тегін емес. Жомарт Жапаров өмірінің соңғы 5 жылын осы үйде өткізген. Қарашаңырақта жүріп, қызмет етті, өсті өнді. Қарапайым ауыл баласын ректорлыққа дейін көтерген осы ыстық мекен. Бүгіннен бастап 4 қабатты бұл ғимарат қабырғасында Арда ұлдың есімі айшықталып тұратын болады. Қазақ ғылымында өзіндік қолтаңбасын қалдырған академик азамат Келі Кербұлақ ауданы Қызылжар ауылында өмірге келді, ер жетті. Оқушы кезінен ақ қабілетін байқатқан ол мектепті алтын белгіге тамамдайды. Кейін біліктілігін бір емес, бірнеше жоғары оқу орындарында шыңдады. Алғашқы еңбек жолы Көкшетау қаласындағы ұстаздық жолдан басталыпты. Төбе мен үшін биік аспан, сондықтан да осы жерде осы менің осы жолға түсуіме, адам болуыма, осының бәріне себепкер болған осы менің ел жұртым. Жомарт Жапаровтың атын алғашқы танытқан физика ғылымы көпшілік түсіне бермейтін осы саланың қыр-сырын жетік білді. Жүрегінің түбінен сүзіп, тұнығынан алған тұжырымдарын жазба кітап қып жазды. Кейін ұстаздық жолы оны басқарушылыққа дейін өсірді. 1977 жылы Талдықорғандағы пединституттың кафедра меңгерушісі, 1989 жылы қазіргі Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу университетінің ректоры болып қызмет атқарды. Басшы болса да қарапайымдылықтың, адамдықтың туын жықпады деп еске алады әріптестері. Өзім болдым деп кеңпейілмен таласпаған, артық үшін санасып досыменен санаспаған, білімім жұрттан асы деп келеңсіз сөз бастамаған, сондай азаматты бірақ сөзбен анақтан бер сөзін айтуға болады. Бірге мен ректорым деп қарамайтығым. Ол жақсы наставник ретінде бізге ақылын айтып, білімін беріп арқасында осындай дәрежеге біз жеттік. Адал еңбек, адал қызмет Арда ұлды атаға абыройдан да кем қылмады. Білім беру ісінің үздігі мемлекет және қоғам қайраткері атанды. Басты марапат туған жердің ықыласы. Бүгінде кіндік қаны тамған Күреңбел өңірі Жомарт Жапаровты айдарымен айбары санайды. Құрметіне 1999 жылы өзі оқыған Қызылжар орта мектебіне есімі берілді. Жомарт Жапарұлы саналы санаулы ғұмырын Раиса Серікбайқызымен өткізді. Көздерінің қос қарашығындай екі ұл, екі қыз өсірді. Ізін жалғар ұрпағы барда ер есімі мәңгі жасамақ. Өзім екі ұлым туып бердім. Қазір жұмыс істеп жатыр. Немереміз бар. Нұрсұлтан деген. 25 жыл болып қалды. Кеткенде бірақ қалығы мұтпайды, университетте жақсы көреді. Камшат Мұхамеджан, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жақсы мүмкіндік. Ел аумағында азаматтарды есепке алып, құжаттандыру науқаны жүріп жатыр. Шараны Ішкі істер министрлігінің көш-қон қызмет комитеті бастап, адам құқығын қорғау жөніндегі қазақстандық халықаралық бюро мен әділет министрлігі қолдап отыр. Жалпы адам құқығы жөніндегі бюро зерттеушілерінің есебінше, ел аумағында 7000-ға жуық жан құжатсыз жүр. Олардың шамамен 30% шетел азаматтары болса, 60% қазақстандықтар. Қалған 20% кеңес үкіметі паспортымен жүргендер, дейді құзырлы орган өкілдері. Осыған байланысты комитет пен бюро қызметкерлері әр өңірді аралап түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жүр. Саладағылар әлеуметтік желілер мен телеарналар арқылы хабарландыру жасап жатыр. Айта кетейік, жалпы статистика бойынша әлем елдерінде 10 миллион адамның құжаты жоқ. Құжаттандыру мәселесі ол жаңа көш-қон қызметкерлерінің қарамағында. Егер де жергілікті полиция жаңа қызметкерлерге барса да, оған жаңа бұлар тиісті бағытты жібереді, жаңа құжаттарын бәрін түсіндіріп жұмыстарын жүргізеді, айтады. Бұлар көмектеседі. Немесе кейбір жаңа адамдар бар, енді оның жасыратын несі бар, бірлер қорқады, бірлер ойлайды, ойбай қазір айыппұл салады, немесе қамап қояды ма деп жаңа сондай несі бар. Сол себептен жаңа біздің мынау осы біздің азаматтық жаңа заңгерлер бар, мынау соларға жүгінсе де болады. Ақшта коронавирус жұқтырғандардың саны 8 миллионға жетті. Біріккен ұлттар ұйымының айтуынша, жаһанда соңғы 20 жылда 7000-нан астам табиғи апат тіркелген. Данияда 2,5 миллион күзеннің көзін жоймақ. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада.
Біріккен ұлттар ұйымы соңғы 20 жылда табиғи апаттардан келген залалды есептеді. Экономикалық шығын 3 триллион долларға бағаланды. Мамандардың ақпарынша 2000 жылдан бері табиғи апаттар 2 есеге көбейген. Салыстырмалы түрде ең көп зардап шеккендердің қатарында Азия елдері көш бастап тұр. Жалпы соңғы ширек ғасырда жаһанда 7000-нан астам табиғи апат тіркелген. Салдарынан 1 миллионнан астам адам көз жұмған. Сонымен қатар орман өрті, жер сілкіну мен дауыл соғуы жиілеп кеткен. Ал су тасқыны тіптен екі есеге көбейген. Алайда сарапшылардың айтуынша, жылы толқындар алдағы 10 жылдықтағы басты мәселе болады. Бұл әлеуметтік осал топтар үшін қиынға соқпақ. Данияда 2,5 миллион күзенің көзін жоймақ. Аймақтың 63 аң терісі фирмасынан коронавирус инфекциясы анықталған. Жаппай қырып жоюдың басты себебі де осы. Жергілікті ветеринария мамандары терісі бағалы аңды жоюға кірісіп кетті. Сонымен қатар, қызыл аймақтан 8 шақырым радиуста ұсталған құндыздарды да құртпақ. Зауыт иелері шенеуліктерден өтемақы талап етуде. Сарапшылар қауіптің де тың сүтқоректілер арасында қалай тарағанын анықтап жатыр. Болжамынша, маусымда қызметкерлерді жалдау кезінде фирмаларға енуі мүмкін. Айта кетсек, Дания әлемдегі ең ірі қымбат аң терісін экспорттаушы ел. АҚШ-та коронавирус жұқтырғандардың саны 8 миллионға жетті. 214 мың адам көз жұмды. Штатта 4 күн қатарынан індет жұқтырудан антирекорд тіркелуде. Сарапшылар жағдайды қолға алмаса, миллиондаған тұрғынның денсаулығына қауіп төніп тұр деп дабыл қағуда. Елде Калифорния, Техас пен Флорида сынды 30 штат COVID-19 таралудан көш бастап тұр. Мұнда тәулігіне 15 мың адам вирус жұқтырады екен. Жергілікті дәрігерлердің айтуынша, елге әлі де ПТР-тест жетіспейді. Сондықтан індетке шалдыққандардың нақты саны әлі де белгісіз болып тұр. Айта кетсек, жаһанда вирус жұқтырғандардың саны 37,7 миллионға жетті. Топтаманы ғаламтор ақпараттар арқылы дайындаған Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. Қазақстанда эвакуагерлер ағымы қатарына ресми тіркелген 15 мың адам бар. Ресейде мұндай ағым экстремистік деп танылып, белсенділігіне тыйым салынған. Әлі күнге дейін өз қызметін жалғастырып келе жатқан халықаралық діни ұйым әлем бойынша 8 миллионға жуық адамның санасын тұмшалады. Бірі Александр Никитенко. Өзінің қателескенін аңдағанша арада 9 жыл өтіпті. Александр Никитенко 9 жыл Иегова куәгерлері ағымына лесіп, адасып жүріпті. Діни ұйымнан тек осы жылдың тамыз айында ғана шығыпты. Өткенге көз салса, өкініші кеуде кернейді. Кезінде пәтері, шағын бизнесі болған. Қазір ешбірі жоқ. Аталмыш ұйымға кіруіне досы себепші болыпты. Үгіттеп, өзі қатысып жүрген Иегова куәгерлерінің кезекті жиынына ертіп апарған. Интересна методика. Иегова куәгерлері ұйымның адамдарды арбау тәсілі ерекше. Олар тобына жаңа адамды тарту үшін әдейі күйзеліске түскен жандарды іздейді. Мысалы, біреу жақынын жоғалтады, біреу жұмысынан айырылады, тоқырап жүреді. Осындай өмірлік факторлар ағымға кіріп кетуге қатты әсерін тигізеді. Иегова куәгерлері ұйымның мамандары жаңадан келгендерге барынша қол ұшын созған кейіп танытады. Шынтуай туында мүлде басқаша. Александр бар күшін ұйымдағы бауыр қарындастарын қолдауға сарп етіпті. Кәсіптен түскен бар табысын соларға көмекке жұмсаумен болды. Иегова куәгерлерінің жетекшілері де материалды жағдай маңызды емес, бастысы жақыныңа көмек көрсету дегенді миына құя берген. 2019 жылы Александр үшін біршама өзгерістер әкелді. Өз-өзіне келіп, тірлігінің мәнісі қашқанын сезінді. Діни ағымның дұрыстығына күмән келтіре бастады. Кейін ерік жігерін жинап, діни топпен байланысын үземін деп шешім қабылдады. Алғашында ұйымдағы әрбір әпке қарындасымның, әрбір бауырымның тағдырына қарап, түрлі сұрақтар мазалай бастады. Оларға қатысты әділсіздік мазалай бастады. Ал ұйымнан мүлде теріс айналуымы, Иегова куәгерлерінің балаларға қатысты заңсыздықтары, әлімжеттіліктері себеп болды. Менің не туралы айтып отырғанымды айтқызбай-ақ түсінген боларсыздар. Қазір Александр өз өмірін қайта қалпына келтіруге тырысуда, тіпті психологтың да көмегіне жүгінген. Бүгінде өзін басқа қырынан дамытып, театрда актерлік шеберлік курстарына қатысып жүр. Әр образға кіру арқылы өз бітім болмысын қайта қалыптастырғысы бар. Өмірде шатасқаны нұқта. Бірақ бәрін түзеуге әлі де кеш емес дейді. Мадина Несіпбек, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. 1995 жылдан бері облыстық төтенше жағдайлар департаментінің 3 маманы қызмет кезінде қаза тапқан. Төтенше жағдайлар жөніндегі мемлекеттік комитеттің құрылғанына 25 жыл толуына орай сол жандарды еске алу шарасы ұйымдастырылды. Олардың отбасыларына азық-түлік себеті жеткізіліп, қаржылай көмек көрсетілді.
Қызмет кезінде қайтыс болған үш маманның бірі Айсажан Қожамбердиев, Панфилов ауданында өрт сөндіруші боп еңбек еткен. Жаркенттегі тұрғын үйден шыққан өртті сөндіру кезінде жоғары вольтты электр тоғынан өмірі қиылды. Қожамбердиев Айсажан Илахмұлы 2015 жылы 4-ші жағдай кезінде қасындағы өрт сөндірушілерді құтқару мақсатында өзінің өмірін қазаға салған марқұмыз бар. Барып көмек көрсетіп келдік. Служба МЧС, что приходит. Төтенше жағдай қызметкерлерінің келіп құттықтап жатқанына ризамын. Олардың отбасына амандық тілеймін. Барлығы жақсы болсын. 25 жылдық мерекелері құтты болсын деген келеді. Ал қаскелеңдік сержант Александр Клименчук дала өрті кезінде қаза тапты. Бұл 2007 жылдың жазы болатын. Өрт сөндіруші қызыл жалын ішінде қалып қойған. Ал дәл сол жылдың күзінде Нарынқолдық тағы бір қызметкер жұмыс уақытында мерт болды. Ғалым Станбековтың жүрегі жаттығу кезінде тоқтап қалған. Олардың жарқын бейнелері әріптестерінің жүрегінде мәңгі сақталады. Төтенше жағдайлар комитетінің 25 жылдығы қарсаңында үш азаматтың отбасыларына әлеуметтік көмек көрсетілді. Төтенше жағдай департамент басшыларына үлкен көмек көрсетіп жатыр. Сол себептен енді жаңа айтып кеттім, ол кісілердің жанұясына әр қашанда республикалық жағдайынан, Алматы облысы төтенше жағдайлар қорынан әр қашанда көмек көрсетіп тұрады. Ол кісілердің жанұясы ешқашан ұмытылмайды. Олар бүгінгі заманның нағыз қаһармандары, ерліктері ескерусіз қалмайды. Үш азаматтың үйіне барған төтенше жағдай қызметкерлері әріптестерінің ет жақындарын осылай деп жұбатты. Әрі материалдық, рухани көмек беруді алда әлі жалғастыра беретіндерін жеткізді. Меруерт Қыдырбайқызы, Майди Сайдилдин, облыстық төтенше жағдайлар департаменті қолдауымен. Қымбатты көрермендер, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Аман болыңыз.